Еліміздің ішкі нарығында құс еті мен жұмыртқа шығаруда алдыңғы қатардан орын алатын фирма Алекри жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өз жұмысын өрге домалатып келеді. Өткен қоян жылы серіктестік үшін толағай табыстарға толы болды. Мәселен, бизнестің жол картасы 20-20 мемлекеттік бағдарламасы аясында даму қорынан несие алып 200 миллион теңгеге жуық қаржыға соңғы үлгідегі қондырғылар сатып алыныпты. Құс кешеніне. 2011 году. 2011 жылы фирма Алекри серіктестігі Испания мен Украина елдерінен арнайы тауық қамауға арналған 4 қондырғы сатып алды. Тағы біреу союз цехін орнатылды. Мұның барлығына біз бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасының бірінші бағыт арқасында қол жеткізіп отырмыз. Несие 11% үстеме ақымен берілді. Оның 7% субсидияланады. Бұл біз үшін үлкен қолдау. Сондай-ақ бағдарламаның екінші бағыты бойынша электр желісін қайта қалпына келтірдік. Осының арқасында қуат 400 киловатт қарыпты. Кәсіпорынның иелігінде құс өсіруге лайықталған бірнеше қора бар. Олардың барлығы тауықтардың күтіміне ыңғайластырылған. Бұрын құс фабрикасының қызметкерлері жұмыртқаны қолмен жинаса, 2009 жылы база толық жөндеуден өтіп, техника автоматтандырылған, яғни машина жұмыртқаны өзі сұрыптайды. Қызылдар ауданына қарасты Якір елді мекенінде орналасқан Алекри құс кешені облысымыздағы соңғы заманауи қондырғылармен жабдықталған кәсіпорындарының бірегейі. Бүгінде мұнда 100-ге тарта адам екі қолға бір күрек тауып еңбектенуде. Қазір біз аталмыш фирманың жұмыртқа қаптау цехында орналасудамыз. Мына қапталып жатқан өнімдер ертеңгі күні Қазақстанның түкпір-түкпіріне аттанып саудаланбақшы. Айта кеткен жөн, теріскейде өз ісін дөңгелетіп әкетем деген кәсіпкерлерге мемлекет тарапынан үлкен қолдау көрсетілуде. Мы находимся в яйцескладе. Мына цехта Голландияның Сталкет деп аталатын машинасы жұмыртқаны автоматты түрде сұрыптауға мүмкіндік береді. Автоматтандырылған қондырғы бір сағаттың ішінде 56 мың өнімді іріктейді. Наурыз айынан бастап біз толықтай жұмысқа кірісетін боламыз. Қазір күніне 165 мың жұмыртқа өндіреміз. Нақ осы цехта 18 маман қызмет атқарады. Алдағы уақытта тағы бірнеше аппарат орнатуды жоспарлап отырмыз. Басшылық осымен тоқтамай, алдағы уақытта ісін әрі қарай жалғастырып, өз өнімін ресей нарығына шығаруды мақсат тұтып отыр. Самат Қайырденұлы, Жамбыл Жақыпов, Ақпарат.